Ассаламу алейкум, студентлер. Бүгінгі ымаратқан иншатларды түклеу технологиясы пәннің әмелей сабақтың темасы монтаж үскенелері һәм кранларын таңлау. Сабағымыздың режесі бірінші монтаж үскенелері һәм кранларды таңлау, екіншісі кранлардың техника-экономикалық көрсеткіші бойынша салыстыру. Мен біздерде бұл әмелей сабағымызда келтірілген әдебиетлер пайдалан бутылды. Стропа, траверса, кондуктор, минералы кран, өзі жүрер стрелалы кранлар, порталлы кранлар, автомобиль кранлар, телескопиялық стрелал, осы берілген таяныш сөзлер. Монтаж үскенелері. Стропа. Бұл конструкцияны монтажлауда арнаулы үскене болып, апуайы стропа, яғни полат архан, 2 тармақлы, 4 тармақлы, 6 тармақлы универсал түрлері қолланылады. Хәр бірі арнаулы конструкцияларда қолланылады. Мысалы, 2 тармақлы стропалар, фундамент подушкасы, блогы, балкаларда, 4 тармақлы ара жаппа, хәм жаппа плиталары монтажлауда қолланылса, 6 тармақлы стропалар текшелерді монтажлауда қолланылады. Ал универсал стропалар хәр түрді колонналарды монтажлауда қолланылады. Енді суретімізде со стропалардың түрлері келтірілген. Универсал стропалар. Шықлап қарасаңыз. Екі колонналы. 2 тармақлы, 4 тармақлы, 6 тармақлы стропалар келтірілген. Монтаж жұмыстарында қолданылатын арнаулы үлдіргіш үскенелері. Бұнда жаңағы суретімізде көрілгендей универсал үлдіргішлер, стропалар. 2 тармақлы үлдіргіш, 4 тармақлы үлдіргіш, 6 тармақлы үлдіргіш. Универсал траверса, колоннаны монтажлауда арнаулы үлдіргіш ұсылағышылар, кондукторлар сол монтаж үскенелеріне кіреді. Енді монтаж траверсалары. Демек, траверсалар арнаулы үлдіргіш үскенесі болып, тикарнан көлемлі һәм габариті үлкен болған ауыр конструкцияларда ықшам һәм қауіпсіз монтажлауда қолланылады. Олар универсал һәм кеңістікте істеуші түрлерге бөлінеді. Демек, арнаулы үлдіргіш үскенелерін техникалық паспорты бойынша қолдану талап етіледі. Мына суретте көрсетілгендей, траверсалардың түрлері келтірілген. Монтаж кранларын таңлау. Бұнда біздер монтаж кранлар конструкциялардың текарғы монтаж көрсеткішлері бойынша таңлап аламыз. Бұл жерде элементлердің монтаж массасы, ху, м, тоннада. Кейінгісі элементлерді монтажлауда ілмекке шекемгі болған биіклік, хаш, үлдіргіш, метрде. Кран стреласының құлашы, л, стрела, метрде. Кран стреласының биіклік бойынша талап қылынатын ұзынлығы хаш стрела метрде келтірілген. Енді мына жерде бір мысал өтіп өтетін болсақ, монтажланушы конструкцияларда ең ауыр ферма бұл 7 тоннаға шекемгі. Оған қосамыз монтаж үскенесінің ауырлығын. Траверса 0,46 тонна болса, бұған қосымша жәрдемші үскене үшін 0,1 тонна запас қосылады. Жәмі бұл жерде 7,147 тонна ауырлықты көтеру қабілетіне ие болған кранымыз ауырлық бойынша барлық конструкцияларды монтажлау талауына жауап береді. Не бұл жерде келтірілген ауырлығы траверсаның оған қосымша жәрдемші үскене қосылған
Енді монтаж кран таңлаудың екінші параметрі бұл бәлентілік болып, бұнда кран ілдіргішіне шекемгі болған бәлентілік есабын жүргіземіз. Бұл жерде H ілдіргіш тең H 0 қосылған H элемент қосылған H запас қосылған H стропа. Бұл жерде H 0 монтажланушы элементтің монтаж отметкасы, яғни колонна үшін H 0 тең 0-ге. Ал колонна үшін H 0 колоннаның валентілігіне қалған конструкциялар үшін осы тахлетте давам еттіре береміз. H элемент монтажланушы конструкцияның параметрі, бұл монтажға ұзатылуына қарай валентілігі, ұзындығы, ені, қам қалыңлығына қарап алына береді. Параметрлер сұрынамадан алынады. H запас. Бұл жерде барлық конструкциялар үшін 0,5 метр етіп алынады. H стропа. Бұл монтаж үскенесінің валентілігі, бұл кестеден алынады. Мысалы, каркаслы, бір қабатлы санат ымаратының жаппа плиталарын монтажлау валентілігі, мына формулада, жаңа формула бойынша, мына өздерің нелерін қойдық келтірілген, бұл жерде берілген қай жерден алынғанлығы келтірілген, таблицалардан алынды. Кран ілдіргішінің құлашы, қам стрела ұзынлығы конструкциялар үшін анықлаймыз. Бұнда Пифагор теоремасы тикарында анықланады. Біздің мысалымызда 4 басқыштан әбарат. Бұл барлық басқышлар үшін есапланады. Жаңа айтылған кран стреласы, ілдіргіші келтірілген. Енді конструкциялардың тикарғы монтаж көрсеткішлеріне, бұл жерде элементлердің монтаж массасы тоннада. Одан кейін кран стреласының ұзындығы H ілдіргіш метрде, элементлерді монтажлау биіктілігі H ілдіргіш метрде белгіленген. Ымараттардың элементлерін монтажлау басқышлары. Бұрында 4 басқыштан әбарат болып, бірінші басқышта шеткі хам ортаңғы колонналар монтажланады. Екінші басқышта кранасты балкалар монтажланады. Үшінші басқышта ферма хам бастырма плиталары монтажланады. Төртінші басқышымызда бахверкалы колонналар хам дивал панельдері монтажланады. Мынау монтаж элементлерінің көрсеткішлері осы кестемізде көрсетілген. Енді бірінші басқыш. Бұнда бұл басқышымызда ең ауыр элемент болып, орта қатардағы колонналар есапланады. Сол үшін элементлердің монтаж массасын орта қатардағы колонналар үшін анықлаймыз. Екінші басқышымызда кранасты балкасы үшін монтаж массасын анықлаймыз. Үшінші басқышта бұнда бұл ағымда ең ауыр элемент ферма. Сондықтан да ферманың монтаж массасын анықлаймыз. Төртінші басқыш, бұл басқышта ең ауыр элемент бахверка колонна. Бұл элементтің монтаж массасынан анықлап шығамыз.